Okuwçylar, salamatsyzlar mı? Kabıldaw tural tanısamız. Kabıldaw zattar men kubulstardı mıyda tutastay beyneliw bolup tabıladı. Süytip kabıldaw tüysüktegidey bir analizatorlardyň gana emes, birnişe analizatorlardyň birleşip kizmet isteweniň netijesi. Kabıldaw mıy kabygynyň kürdeli analizdik jäne sintezdik kizmetiniň netijesi. Kabıldaw bul zattar men kubulstardyň öz kasiýetleri jäne bölşekterimen birge sezim müşelerine tikili əsir etuinin nəticesini tutas türde bilinilenuwi. Kabıldaudun neginde bas mıydın kürdülü analitikalıq, sintetikalıq əriketi jatır. Kabıldau, eger tüysük sırtkı dünya zatları men, kubulustarının jeke kasetleri men sapalarının mıyımızda bilinilenuwi bolsa, kabıldau zatları men kubulustardın mıyda tutastay bilinilenuwi bolıp tabıladı. Kabıldauda zattar men kubulustardın tüsü, dıbısı, dämi, iyisi, forması tağı basqa kasetleri tutas küyünde bineleneydi. Mısalı, almanı kabıldauda alay. Munda bizdin analizatorlarımızga onun kızıl tüsü, hoş iyisi, tätti dämi, tağı basqa osınday kasetleri bir mezgilde äser etedi de miyimizde tutas zat бенесі пайда болады. Қабылдау бұзылыстары үшке бөлінеді. Иллюзиялар, галлюцинациялар, психосенсорлы бұзылыстар. Иллюзиялар қазіргі уақытта шынайы бар заттар мен құбылыстарды қате қабылдау. Галлюцинациялар шын мәнінде жоқ объектіні немесе құбылысты қабылдау. Психосенсорлы бұзылыстар қоршаған ортадағы заттардың түсі өзгеруі. Заттар көлемінің өзгеруі. Қалпы мен беткейінің өзгерісі. Дене құрылымының бұзылыстары. Қабылдау адамның өткен тәжірибесімен тығыз байланысты. Қабылдау барысында іс-әрекет бір сезім қызметімен ғана шектелмей, бірнеше сезім мүшелерінің жұмысының нәтижесінде қалыптасады. Қабылдаудың қасиеттері: заттық тектілігі, тұтастығы, тұрақтылығы, константтығы, мағыналығы, таңдамалығы, оперцепция. Қабылдаудың түрлері: кеңістікте қабылдау және уақытша қабылдау. Кеңістікте қабылдау деп дүниедегі заттар мен құбылыстардың белгілі бір орнын, мөлшерін, көлемін, алыс жақындығын санамызда бейнелеуін айтамыз. Уақытша қабылдау дегеніміз дүниедегі заттардың өзгеріп, бір қалыптан екінші қалыпқа көшіп, ескі заттардың өшіп, жаңа заттардың оның орнын басып отыратынын айтамыз. Қабылдаудың бұзылуы түрлі себептерге байланысты шындықтағы заттарды қате қабылдауды иллюзия деп аталады. Иллюзия физикалық, физиологиялық, психикалық деп бөлінеді. Иллюзиялар шынайы бар заттарды қате қабылдау. Сезім мүшелері бойынша көру, есту, дәм сезу, иіс сезу, тактильді. Пайда болу механизмі бойынша зейінсіздіктен, аффективті, пареидолиялық. Қабылдау материалды әлемнің заттары мен құбылыстарын бейнелейтін психологиялық үрдіс. Қабылдау күрделі акт, ол ес, ойлау үрдістерімен тығыз байланысты. Қабылдау түйсіктен басталады. Түйсік қабылдаудың ажырамас бір бөлігі. Ол психикалық үрдістің бірінші элементі. Оның көмегін біз әрбір заттар мен құбылыстардың сапасын, жеке қасиеттерін, көлемін, формасын, салмағын, түсін, тұнықтығын бейнелейміз. Қабылдау сыртқы дүниенің сезім мүшелеріне әсерінен туған заттың тұтас бейнесі. Қабылдаудың физиологиялық негізіне мидың аналитикалы және синтетикалық қызметі жатады. Өткен сырттан әсер еткен тітіргендіргіштерге анализ жасамасақ, оның ерекшеліктерін толықтай анықтай алмаймыз. Толық анықтау үшін анализденген затты синтездеу керек.
Кабылдау процесінде бірнеше анализатор қызмет етеді. Кез келген жаңа затты қабылдау бұрыннан бар тәжірибеге және білім негізінде жүзеге асады. Сондықтан қабылдау процесінде бұрын қалыптасқан уақытша байланыстың кейбіреулері жанданып отырады. Қабылдағанда адам миындағы болып жатқан процестерді физиологиялық негіз деп атайды. Қабылдаудың түрлері түйсіктің түрлеріне ұқсас болып келеді. Қабылдау күшейеді. Қабылдаудың түрлері, мысалы, оқушы мәтін, бейне, дыбыс, мәтін, бейне, анимация, графика. Бұл гештальт психологиясын қабылдау. Қабылдау тұтастығы қоршаған ортаның жекелеген элементтері және оның бөліктерінің қарапайым сомасы басқа объектінің тұтас емес бейнені түсіндіреді. Қабылдау ерекшеліктері тұтастығы, құрылымдау, объективтілік, маңыздылығы, тұрақтылығы. Қабылдау принциптері фондағы қабылдау кескіндерінің қағидаты, олқылықтарды толтыру қағидаты және тағы басқа жақын ұқсастық бойынша топтау қағидаты. Перцептивті жүйесі бойынша принципі. Қабылдау түрлері: шайнау, тарту, табақпен араластырып немесе таза смола түрінде, мысал ретінде спирт немесе тағамдарға қосып қайнататын кофе тәрізді кальян түрінде қабылданады. Яғни мыналар мысал ретінде тамақ. Мысал сағыздалайық, сіз уже миыңызда уже қабылдап атсыз, бұны шайнайсыз. Қабылдау тәсіліне қарай ақпарат: көру, есту, дәм сезу, сезу, иіс сезу. Түйсіну, қабылдау дегеніміз айналадағы заттардың, құбылыстардың сезім мүшелері арқылы мида бейнеленуі. Бұл зейін арқылы байқалады. Зейін белгілі бір жағдайдың адам психологиясына шоғырлануы, жинақталуы. Зейін қойып қабылданған көрініс, оқиға және тағы басқа ұзақ уақыт есте сақталады. Шешім және шешім қабылдау. Шешім қолда бар варианттардан жасалған таңдау немесе альтернативтік таңдау. Шешім қабылдау проблеманы идентификациялау процесі және оның шешу мүмкіндігі. Қабылдау бөлімшесінің міндеттері: науқастарды қабылдау және тіркеу, науқастарды қарау, алғашқы тексеру және диагноз қою, антрометрия жүргізу, науқастарды санитарлық тазалықтан өткізу, науқастарға алғашқы медициналық көмек көрсету, науқастарды емдеу бөлімдеріне тасымалдау. Қабылдаудың негізгі түрлері: қабылдау еркін, еріксіз, еркін, симультанды, уақытылық, кеңістік, сыртқы әлем, кинестетикалық, иіс танымдық, дәм танымдық, жанасу танымдық, есту танымдық, сөйтіп бөлінеді. Осылай мән беріп кетіңіздер. Асықпай скриншоттап танысуға болады. Еріксіз, субсенсивті, сөйлеу, эмоция, сыртқа бағытталған, ішкі бағытталған, есту танымдық, көру танымдық. Шешім қабылдау деңгейі және шешім түрлері: жоғары басшылық, орта деңгейлік басшылық, төменгі деңгейлі қызметкерлер. Көк ол бағдарланбаған шешімдер, қызыл бағдарламаланған шешімдер. Қабылдаудың негізгі ерекшеліктері: қабылдаудың тұтастығы, қабылдаудың мағыналығы, қабылдаудың таңдамалылығы, қабылдаудың тұрақтылығы. Шешім бұл баламаларды таңдау. Шешім қабылдау кез келген басқару функциясын орындауға қажетті байланыс процесі болып табылады. Оқушылар, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.